Франц Кафка 20-шы ғасыр әдебиетіндегі басты тұлға ретінде танылған австриялық жазушы. Франц Кафка 1883 жылы 3 шілдеде сол кезде Австрия-Венгрия империясына тиесілі және ең дамыған экономикалық және мәдени орталықтардың бірі болып саналатын ежелгі Прага қаласында дүниеге келген. Кафканың бірнеше туындылары «Америка», «Замок», «Лабиринт», «Ангелы не летают» университеттердің міндеті бағдарламасына енгізілген. Атақты жазушы Франц Кафканың өмірі қысқа және бір келкі болды. Ол өз шығармаларында өз өмірін адам танымаспай етіп өзгертуге және оны бойында жазушының өзіне тән қиындықтары, өздеріне тән оғаш қылықтары бар. Өз кейіпкерлерімен толықтыруға тырысты. Кафка көзінің тірісінде жазушы ретінде танылмай қалды. Кейін, өмірден өткеннен кейін оның есімі бүкіл әлемге танымал болды. Жер жүзі мойындаған жетістік пен 20-шы ғасырдағы ең үздік неміс жазушыларының бірі атағы Кафкаға қайтыс болғаннан кейін ғана келгені өкінішті.